Тура 9 күннен кейін 4 жылдықтың басты додасы саналған жазғы олимпиада ойындары басталады. Бұл жолы дүбірлі додаға Қазақстаннан 27 спорт түрінен барлығы 95 қатысушы бақ сынайды. Оның ішінде Шымкент қаласынан 11 спортшы лицензия иегері. Қазіргі таңда қатысушылар оқшаулану кезеңінен өткізілуде. Толығырақ алдағы бейнесюжеттен білейік. Шымкент қаласы бойынша 7 спорттың түрінен 11 спортшы Токио төрінде биік шыңдарды бағындыруға ниетті. Олардың қатарында әлем бойынша каратеден үздіктер де бар. Мегаполис спортшылары биік белестерді бағындырып, жеңіспен оралуға дайындығымыз жоғары дейді. Спортты 6 жасынан бастағам. Өзім үшін кейім, денсаулығым үшін. Осындай бәсекеге жетем деп ойламадым, негізі сол кезде. 14 жыл бойы айналысып отырмын сонымен. Енді Құдай қаласа олимпиадаға барып, бұйырса медальмен ораламыз. Иә, әрине, енді олимпиада ол әрбір спортсменнің мақсаты, ең үлкен мақсаты. Енді барып, Құдай қаласа олимпиада шыңынан көрінуге үміттенеміз. Жазғы олимпиаданың өткізілу уақыты мен дайындалу тәртібіне өзіндік өзгерістер енгізілді. Әрине, бұл елдегі пандемияға байланысты. Қазіргі таңда спортшылар жарыс алдында оқшаулану талабын орындап жатыр. Яғни, адамдармен қарым-қатынас жасауға рұқсат жоқ. Сондай-ақ олимпиадаға дайындықты карантиндік талапты қатаң сақтай отырып шұғылдануда. Очень рада то, что в нашем городе построили. Шымкент қаласында осындай керемет спорт базасының ашылғанына қуаныштымын. Мұнда шетелдік спортшылардың қатысуымен әлемдік деңгейдегі ауқымды додаларды өткізуге мүмкіндік мол. Стенд ату спорт түрінен Орта Азиядағы ең үлкен спорт базасының дәл Шымкент қаласынан ашылғаны біз үшін үлкен қуаныш. Кейде бұл спорт түрі қыз баласына арналмаған деп те айтып жатады. Бірақ мергендік біздің қазақ халқымыздың қанында бар. Қазіргі таңда спорт ату түріне қолдау көп. Қазақстандағы таңғажайып спорт кешені тәжірибелі бапкерлер мен қала әкімшілігі тарапынан көрсетіліп жатқан қолдауға әрине алғысымыз шексіз. Мен Шымқаламды жақсы көремін, өз мамандығымды жақсы көремін. Алдағы уақытта да еліміздің көк байрағын әлемдік аренада әнұранымызбен асқақтата шырқатып, жеңіске жету жолында аянып қалмаймын. На международной арене. Көптен күткен олимпиада бұрын соңды болмаған инновациялық дүбірлі дода болмақ. Пандемияға байланысты бұл олимпиада көрерменсіз өтеді. Алдағы жазғы олимпиада 23 шілде мен 8 тамыз аралығында өткізілмек. Жансая Серікбайқызы, Олжас Құдайберген, Айға қоғамдық телеарнасы.